Қызылорда облысында көңгі қырым қанды безгегінен бір адам көз жұмды. Індет жұқтырған науқас 24 сәуір күні облыстық жұқпалы аурулар ауруханасына түскен. Зертхана сараптамасы бойынша оның безгекке шалдыққаны расталды. Дәрігерлер науқасқа жан-жақты медициналық көмек көрсеткенімен ажалдан арашалау мүмкін болмады. 1971 жылы туған азамат Шиелі ауданының аумағында жекенің малын баға деген жалпы аймақта аталған кеселдің шығуы мүмкін. 117 елді мекен тізімге алынып, жоспарға сәйкес залалсыздандыру жұмыстары басталды. Лабораториялық зертханалар бәрі оң нәтиже бергеннен кейін, бұл науқасқа көңгі қырым геморрагиялық қызбасы нақтыланған жағдай қойылды. Барлық медициналық көмек көрсетілді, емдеу жоспары клиникалық протоколы бойынша берілді. Бірақ өкінішке орай 25-ні түнгі сағат 1:40-та науқас қайтыс болды.